Солтүстік қазақстандық кәсіпкерлер қырылған құс үшін өтемақыларын толық ала алмай жүр. Салдарынан кей құс фабрикалары жұмысшыларына айлық төлеу үшін өзге өңірлерден жұмыртқа әкеліп сатуға мәжбүр. Мәселе жақын күндері шешілмесе жұмыртқа тапшылығы болуы мүмкін. Ал билік қаржы жақын күндері түседі деп сендіріп отыр. Әріптесім Самат Қайырденұлы сабақтасын. Бұл өңірдегі ең ірі құс фабрикаларының бірі. Жылына 150 миллион дана жұмыртқа өндіретін. Бірақ құс тұмауы кезінде мұнда 590 мың бас қанатта жойылды. Ал кәсіпорын басшысына ол үшін өтемақы толық көлемде төленбеген. Я возмутился, позвонил в этот ВРПО, в бухгалтерию спросил. Республикалық эпизотияға қарсы отрядтың бухгалтериясына хабарласып, мән-жайды сұрадым. Ондағылар бар ақшаны аудардық, қазір қаржы таусылды. Келесі транш қашан болатыны белгісіз екенін айтты. Ал бізге жуық арада құс әкелу керек. Оны өсіріп, сапалы жұмыртқа алғанша бір жылдан астам уақыт қажет. Бүгінде құс фабрикасы қаңырап бос тұр. Кәсіпкер тиесілі өтемақының тек 15%-ын алған. Шаруашылықты уақытылы қалпына келтірмесе, қыста ғимарат қабырғалары сыз тартып, қондырғылар бұзылуы мүмкін. Тығырыққа тірелген кәсіпорын қазір алып сатарлықпен айналыса бастады. Закупать яйца из других регионов и объяснить. Жұмыртқаны өзге өңірлерден әкеліп, сәл қымбатқа сатып жатырмыз. Себебі күзетші, есепші сияқты жұмысшыларға айлық төлеуіміз керек. Басқа амалымыз жоқ. Тұмауынан облыстағы қанаттылардың 3-тен 1-і қырылды. Бүгінде 451 миллион теңге көлемінде өтемақы төленді. Оның 143 миллионы жеке тұрғындарға, қалғаны фабрика иелеріне берілген. Қалған сомасы декабрь айында төленуге тиісті. Қазіргі таңда біз статистика комитетінен қараша айының орта айлық нарықтық бағаларын алдық. Бүгін комиссия отырысы өткізіледі. Содан кейін келесі аптаға сол жұмыстар әрі қарай жалғасады деп отырмыз. Егер өтемақы мәселесі жақын арада шешілмесе, өңірде жұмыртқа тапшылығы болуы мүмкін. Самат Қайырденұлы, Руслан Алиев, Солтүстік Қазақстан облысы, Хабар 24.